В селе Акшукуртуб Карганского района при сельской мечети открылась медресе Асар-Ата. В церемонии открытия медресе приняли участие Дусенбай Кинжитай Кажи Байкем Улы, советник Верховного муфтия, заведующий отделом по делам религии и анализа духовного управления мусульман Казахстана, имам Нагистауской области Ануар Кажи Ельжанов, главный имам областной мечети Бекет-Ата, ветераны и жители села. Аким района Рахат Ельсизаров поздравил с открытием нового объекта. Қасиетті Маңғыстау өңірінің қара шаңырағы Түпқараған ауданында алғашқы ашылғалы тұрған медресеге жиналып отырмыз. Жаңа айтып өтті, Маңғыстауда оның ішінде мына біздің өзіміздің Түпқараған өңірінде ахундар мен ишандар ізін салған, соның ішінде мына Асар атамыздың өзіміздің дәстүрлі медицинаның негізін қалаушы, өзінің рухани жағынан көптеген адамдарға рух беріп, дем беріп, осындай жақсы істерін ізін қалдырған атамыздың аты бүгін беріліп жатыр.